Сәлем достар, сендермен бірге мен Тиди. Бүгін бізде көріп тұрғандай Майнкрафтта выживание бастайтын боламыз. Кстати, друзья, менің бұрынғы аккаунтым жабылып қалды. Мен оны байқаусызда аккаунтты өшіріп жіберіп, сонымен аккаунтымнан айырылып қалған жайым бар енді. Бұл енді мен новый аккаунтым, сондықтан осы аккаунтқа тіркеліп кетіңдер. Бұл аккаунтта менде көптеген видеолар шығады, өтінемін тіркеліп кетіңдер. Бүгін біз выживание бастаймыз. Көріп тұрғандар мені айдаладан, яғни қыстан шығарған. И давайте выживать етіп көреміз. Мен бұрынғы аккаунтымда выживание болды, но мен осы аккаунтымда да бірінші выживание бастағым келді. Давайте кеттім. Так, бізде қыстан шыққанбыз, но оны көріп тұрық. Давайте біз нормальный жер табуымыз керек өзімізге, выживанияға арналған. Соны енді басқа жақтардан іздейік. Думаю, мына қыс қатты ұзақ емес, потому что біз мына қыста тұрамыз. Осы жақта тұра аламыз ба? Көрек. Если қыста выживать етіп көреміз ба? Ой, ағаюлар өте опасно. Что, сен оған тиістің ба? Ақ қояндар бар екен. Ой. Таксына шақтыға басталып кіреміз ба біз? Давайте типа үйімізді осындайдан шығарып көреміз. О, как думаете? Бірақ мына құмдар, песок өте опасный, да? Онда өзімізге биом тауып алайық. Так, мұнда көтеріліп нормальный биом табуымыз керек. Пока что түн болмай тұрғанда, түнде білесіңдер өздерін бүткілі шығады, сол үшін түн өте опасный для нас. Так, осында қойып, ор шығатын жер қайда? Так. Осы жақтардан бет шығып кетейік. Ой. Ладно, басқа жақтан көрейік. Мен мына жақта тұрғым келеді, но болмайды, потому что песок болмағанда мен тұратын едім, потому что мына песокты, например, білесіңдер ғой, песок деген қандай екен, нан сындырса түгел түседі. А бұнда бізге вообще не надо. О, асты пещерамыз үлкен екен. Ладно, мен онда бірінші биом тауып алайын. Ой, короче, мен мына жақтадан битіп шықтым. Енді нормальный жерді. О, ауыл, қыстық ауыл. Көріп тонап қайдайық. Ой, мынау не? Ебать, мынандай қоянды алғаш рет көріп тұрмын. Кеттік. Неде ауыл бар екен? Мынандай ауыл бар ма, анау? Алғаш рет көруім, если честно. Неға фонарларды іліп қойыпты. Жетелдер, қыстық жетелдер. Үйлері, ну, зор. Көрек естілі. Үйлерін. О, это гостиница, да? Пеш бүткілі бар екен. Үйлері жылы екен деп айт кетсен, да? Ладно, так, бізде келесі мынау. Ой, мынандай үй. Көп байқаған менілер бізде кәдімгі қарапайым ауылдағы жетелдер. Ойбай! Мал шош кеттім ғой. Ладно, қарапайым жетелдер бізде просто красный кровать и желтый кровать қолданушы еді, яғни сары қызыл, а бұлар көкті қолданады екен. Мен де үштен тауып алдым. Осы неяқта қалсақ қандай болады? Неяқта бір өлді, көз алдында қоян өліп қалды. Терісін алып көрек. Мысық өлтірді. Неяқта ағаюлар опасный екен. Опасный лау екен. Үйге кірдің ба? Жоқ, кірмеді. Бұл үй емес. Короче, камен кесетін жер екен. Көрек енді. Лауда қалып көрек бір күнге хотя бы. Мен ол үшін ақ кровать тұраны. Так, мына үйлерді түгінтіп келейік. Неяқтарда сундук деген болады екен. Ой, изумруд. Жүлесі полезный нәрселер бар екен. Кей балайық басымызға. Но қорасы базар жоқ екен. Бізде, мәне мен іздеген нәрсе мынау тұр. Алгоритмді жинап алайық. Наңыр піскен ғой, да? Или жоқ. Пойдет бізге. Аған су жетіп... мынау су жетіспегенде, мынаусы суымыз мұз болып қатып қалған ғой.
мыналар теріп алайық, картоптар. Картоп жеген полезный деп бәрін алып алайық. Текс. Түгін қалдырмай алайық. Ой, ағай отыр бермейміз. Кейбір ағайлар тиіспейді. Соған тиіспейтін қатарында екен. Қолға үйретілген ғой дей. Ладно. Кейбір ағайлар тиіседі, там жынданады. Ұрсан, яғни бәрі жынданады. Но кейбіреулері ондай емес. Так что, негізі аюлар опасный өте. Опасный жануарлар. Мыналарды осылай егіп тастаймыз. Кейін бізге не керек? Дайте осы не? Осы ауылда бір күн қалайық, бізде әлі түн батайын деп, уже кеш болайын деп жатыр. Но болмадына үйге көрдім мен. Неге үйлер прям дәу сияқты көрінеді екен да? Сәбісе бой өсіреді дей. Ладно, бізге уже новый рецептер ашылып жатыр. Мыналардың бәрін осылай жиналайық. Думаю, яқты шетелдер, грядкамен айналысатын шетелдер жоқ па? А то шетелдер деген қалдырмайтын еді бұларды бұлай. Міне келді о, айтып атқан. Ешікте айтсаң құлағы көрінеді. Сол сияқты болдық. Егіп берем, шетел, не волнуйся. Осылай бәрін егіп тастайық. Қоян маған бер. Бүткіл қоян жиналған ес? Шетеліміз ұйықтап қалыпты. Ладно, еге салайық. 25-і өзімізде қала салтын оқай. Сен не сатасың, сен торговый жет көрейін мен. Бізге алтынан қайыр бастауламыз. Дайте, нан керек. Қайтта наны бітіп айыр бастауламыз бір рет. Кейін наны айыр бастаймыз әлі. Нан жинап алмаймыз, Все. Осы болады, давай. Менде уже бір опыт болды. Кеш батты. Кім мені үйіне кіргізеді? Жаңа гостиницаларға кірейік, олар қайда? Отырға. Осы ма? Жоқ. Не, үй емес қой. Алдын жақта ғой, Міне үйге. Қандай үйге кірмедім мен әлі. Или кірдім. Осы гостиницамыз деп поеди. Жоқ, мен бияқтан нан алдым ба, короче, сондай болды бұл ерде менде. Үй посты емес. Град бар екен. Ладно, тиіспейік. Кереміз. Мені гостиницамыз бәсе, осы яқтарды болу керек. Екінші да жоқ па, мен сен бана үйге. Сяды екем. Ұйықтап алайық. Спокойной ночи. Осыға үйіміз салып, біз көруіміз керек енді. Кеттік, есік жаппасанш. Көрек енді. Басқа кім жоқ ауылда. Анау не жатыр? Нелер тұрған ғой, не ерте аты не еді? Той, аты не еді? Қандай еді аты? Ұмыт қаған қарасай. Қазір есіме түсіремін. Қазір кете тұрындар. Қазір. Ладно, есіме түскен етім. Так, сенекті үйлерді мен қарамадым. Жоқ, көрейін. Неқта мен не тауып кеттім ғой, Ауыл сонда кішкентай ма елі мен көп үйге кірмедім. Неқті қарадым, анын жақта грядкін жинап алдым. Неқтында несі кепті өзінің хозяйкасы. Анау не таптық бұларды. Басқа түк жоқ па? Кетейін ба бұл ауылдан болды? Доңғызы қалмады. Үйге көрдім ба? Бір үйлерді айналып жүрдім мен. Жоқ, наған кірмедім. Картоп бар екен, снег бар екен. Самое главное, Google бар екен бізге. Таксыналарды астыға қойып, бағыш бұлар керек емес. Железа тоже керек емес. Спалк сындыруымыз керек еді. Мен біреумен қаратсы келек. Маған осы ауылда қалам ба? Сон білмей тұрмын, достар. Қалайын ба, или басқа биомға көшейін ба? Потому что мен биом табуым да ұзақ. Или жақымада биом бар ма екен ауылда? Не істеймін ана ауылда? Шақта ана жақта дәу бар, Білмей тұрмын бар ғой. Көрейік.
Онда достар, осы жерден видеоны аяқтайық. Сендермен болған мен Диди. Арнаға тіркеліп лайктарын басып кетіңдер, комментарийға жазып кетіңдер, обязательно осыны комментарийға жазып кетіңдер, что мен осы ауылда қалайын ба, или жасыл биомдағы нормально шетелдермен тұрайын ба, либо басқа жерде тұрайын ба, соның бәрін комментарийға жазып кетіңдер. Мен новый арнама тіркеліп кетіңдер. Сендермен болған мен Диди. Аман сау болыңдар.